Сәлем, Атсмадия. Хош келдің. Кәне балалар, ішке кіреміз. Ақкөгершін бала бақшасының тәрбиешісі, 10 жылдық тәжірибесі бар білікті маман Гүлзада Қуаныш қызы. Баланың анасынан кейінгі алғашқы ұстазы. Бүлдіршіннің өмір жолында білімге, тәрбие мен тәлімге үйретіп, сара жолының сарылығын танытып, кемеңгер тұлға тануына үлесін қосатын міндет бізге артылған дейді. Баяғыда өткен заманда бір шал мен кемпір болыпты. Келешек ұрпақтың көзі ашық, көкірегі ояу, кіндік қаны тамған жеріне деген сүйіспеншілігін, сезімін білдіру отбасындағы тәрбиеден бастау алып, балабақшада әрмен қарай жалғасады. ...25 балдырғанның сүйікті ұстазы, екінші анасын айналған Гүлзада Қуаныш қызы, көбелек ересек топта тәрбиешілік қызметін атқарады. Баланың жанын түсінетін, бала сарапшысы, баланың қатты да қиын кездерде баланың жүрегіне жол сала білетті, баланың сеніміне кіретін тәрбиеші дейтін сол өзінің қасиетімен ерекшеленеді деп ойлаймын. Баланың жанын түсінеді ең бірінші. Сенет бала тәрбиешіге, өз анасындай көріп. Сондықтан сол ерекшелік деп мен солай түсінемін. Өзімді басқа салада елестете алмайды екенмін. Енді нағыз бұл мамандық жоқ болған уақытта дегенде мүмкін мектепте ұстаз болатын шығармын деп ойлаймын. Өкінген кезім көп есімде жоқ. Мен Құлсары қаласында жұмыс жасап жүргенде қасымдағы тәрбиеші бір баладан қолындағы кәмпитін сұраған. Сол кезде ол бала кәмпитті бермеймін деп артқы тамақ кіретін тасайтын есіктен далаға қашып кеткен. Сол кезде мен бүкіл баланы тастап сол баланың артынан қуғаным бар. Сонда ол бала 3 асфальттан өтті жүгіріп, мен жете алмадым ол балаға. Сосын мен көшеге шығып, асфальтқа қолымды көтеріп, машиналарға қолымды былғап, сол көлікке отырып, қуып барып, ол баланы алып келгенім бар. Сонда мен ата-анасы маған қарап тұрып, әрине сіздер ұрсаңыздар, бала сөйтіп қашады деп айтқанда мен қатты өкініп кеткенмін да. Сол кезде мен өкінгенім бар. Баланы біз өз баламыздай көреміз, себебі өзіміздің баламызды кілттеп, есікті құлыптап, біздер таңертең осы балабақшаға асығамыз негізі. Бірінші тілейтініміз осы балдардың амандығы ғой бізде. Осы балдар құлап қалмасын, осы балдар жылап қалмасын, еш жері ауырмасын, әйтеуір аман сау жеті мүшесі түгел үйіне қайтарған бізге бір сол күнделікті еңбегіміздің нәтижесі сол болып табылады. Былтырдан бастап бізде бұл бағдарлама өзгерді да, жаңаша бағдарлама болды бізде. Барлық бұрын минут-минутмен 15 минут, 20 минут, 7 минут, 10 минут дейтін уақыт аралығында біздер балаға сабақ өткізетінбіз кесте бойынша. А биылғы бізде өзгерген бағдарлама бойынша ол кестедегі сабақтың бәрі күнделікті болу керек та. Сосын біздер ол сабақтың іс-әрекет деп айтамыз биылша, ол іс-әрекеттің бәрін біздер ойын түрінде балаға үйретуіміз керек та. Бала ойнап жүріп, сабақты түсіну керек бала. Іс-әрекетті ойын арқылы түсіну керек. Бұл ойын технологиясы дейтін баланы жан-жақты дамытады. Бұл бағдарлама бізге қатты ұнайды. Біздер осы бағдарламамен биыл екінші жыл жұмыс жасаймыз деген ойдамыз. Бала негізі жазылмаған ақпарақ дейді ғой. Бала өмірге келгенде ештемені білмейді, ол аппақ парақ, оның бетіне қалай сурет шимайлап саламыз, солай бала ары қарай дамиды ғой. Ол біріншіден бала тал бесіктен үйдің тәрбиесі ата-ананың. Ол ата-ана баланы балабақшаға келгесін бізден көп нәрсені сұрайды. Біздер соның бәрін беруге, баланы ең басында біздер қабылдаудан бастаймыз, қабылдаймыз. Ол балаға таңертеңгілік жаттығуын жасатамыз. Баламен бірге жүріп таңертеңгілік асын ішеді, бала далаға ойын ойнайды. Сол кезде біздер баламен бірге ойнап, баламен бірге жүреміз. Әрине баланың сауатын ашамыз, баланың дейтін осы балабақшаға келгенде тіпті
қарындаш ұстай алмайтын балдар болады да. Біздер қарындашын ұстатамыз ең бірінші. Шимайлап сурет бояй алмайтын балдар болады. Сол кезде суретін боятамыз. Мен өзімнің бір ерекше тәсілім, мен балдарға тақпақ жаттатқанды жақсы көремін да. Мен тақпақ жаттаттырам. Былтыр бізде осы Ақкөгершін бөбекжай бақшасында сайыс болды. Сонда әрбір ертеңгіліктер болады, сайыстар болады. Сол мен өзім қатты мақтанатыным, қуанатыным бүкіл бала бақшаның ішінен мат тобынан да, ересек тобынан да былтыр біздер ортаңғы топ болып тұрып бас жүлде алғанбыз. Біздің балдардың сондай мерекені мереке өз өздеріне мереке сыйлай білді де, бала дейтін шын көңілмен, шын ниетімен сол ертеңгілікке қатысып тақпақты мәнерлеп оқығанда ата-ана да қатты қуанып, даже біздің осы балабақшаның басшысы Базарбаева Клара Муратовна да рахметін айтқан. Сіздің осы балдарыңыз жақсы оқиды, жақсы айтады тақпақты деп. Мен сол өзімнің ерекше тәсілім балдарды отырғызып, тілін дамытқым келеді. Ең бірінші жаңылтпасша айтқызам мен. Мен балдарыма жұмбақ жасырам. Бұлар жұмбақты ойланып, жұмбақтың жауабын табады. Енді былтыр біздер ортаңғы топ болдық қой, 3 пен 4 жас. Биыл енді бұйырса 4 пен 5 жас боламыз. Енді одан да жоғары дәрежеге жетеміз деп ойлаймын. Кейбір бала тұйық болады, кейбір бала ашық болады, кейбір бала болады бір ортаға үйрен алмайтын. Бала бақшаны бітіріп кеткенше үйренбейтін бала болады. Оны ата-ана ойлайды, біздер ұрсамыз, осын бала қорқады деп. Ол оған да байланысты емес. Ата-аналар, мен өзімнің тобымда да бір екі ата-ана бар, баланы әкелгенде, қазір сізге апайларың күшті бірдеме көрсетеді, клоун келеді, ішке цирк келеді дейді. Ол баланы ең бірінші алдамау керек деп ойлаймын мен. Мен сол кезде ата-анаға айтамын, сіз баланы алдамаңыз, бізге бүгін клоун, мысалы цирк келмейді бізге. Ол бала сол циркті қазір күтеді де. Енді баланың психологиясы дұрыс дамып, дұрыс арғарай өз мәресіне жетті десек, біздер баламен үлкен кісіше сөйлесуіміз керек ең бірінші. Балаға біз түсіндіруіміз керек. Біздің айтқан сөзімізді бала түсіну керек. Баланың психологиясы дұрыс қалыптасу керек жалпы. Баланы көп агрессияға шақырмауымыз керек. Тәрбиеші мамандығы енді қызығы да, шыжығы да көп. Көп қой ішінде. Соның бәріне төзе білу керек деп ойлаймын қазіргі жастар. Ол қате дейтін аяқ астынан болады. Бала ойнап жүріп құлап та қалады. Оны кейбір ата-ана түсінбей отырады да. Сонда бізге түсіністікпен қараса ата-аналар деп соны сұраймын ата-аналардан. Сеніммен тапсырып, түсіністікпен қарап, біздің еңбегімізді бағаласа деймін ең бірінші. Еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны тәтті демекші. Еңбектің наны тәтті болады ғой. Енді адам өзінің ағадал еңбегімен тапқан нанды жегенде рахаттанып жейсіз да. Біреу сізге берген нанды жегенде ол сізге мойныңызға борыш болады. Ол енді біздерге қазір жағдайы шүкір ғой, бізде жалақымыз өсіп жатыр да, ойдай өсіріп жатыр жалақымызды. Биыл 30% қосылады деп жатыр. Енді біз еңбегімізге сай, осы еңбек алатын жалақымызға сай еңбек еткіміз келеді да. Еңбекті етіп жатырмыз барымызша. Ағадал еңбекпен тапқан нан әрқашанда тәтті болады. Ол еңбектің зейнетін көрген кезде біз өзіміз қуанышқа бөленеміз да. Қуанып, рахаттанып, риза боламыз. Қызықты оқиға деген не деп айтсам болады. Амина мен Азизаның мамасы, екі егіз қыз бар бізде Амина Азиза деген. Соның мамасы, менің көршім да, сол балдарын әкеле қойшы маған жолдан деген апалары бар бұлардың жоғары топта. Мен екі қызды алып үйіне барсам, мамасы жақсы рахмет деп алып қалды. Мен үйге барғаннан кейін телефон соғады, апай үшінші қызымды алып келуге ұмытып кетіпсіз ғой дейді да маған. Сой бір күлгеніміз бар, мен айтамын, мен сіздің үшінші қызыңыз бүгін келген білмеймін екен де, өзім тобыма жауап беремін ғой деп. Сондай қызықты сәттер болды. Сосын бізде ертеңгіліктерде өте қызық ценкалар қоямыз ғой. Амир деген баламыз біздің дейтін Наурыз мерекесінде атқа мініп сүйінші сұрап келген бала болды да. Сол кезде бәрі таңғалып, ол кезде біз ортаңғы топпыз ғой. Тастай қылып тақпағын айтып сүйінші сұрап дүниеге ол келді деп жаңағыдай сондай сценарийдің несін қойды да, номерін. Сол кезде бәрі күліп
тілдер о кезде дұрыс шықпаған, бірақ соны жеткізіп, айтып, сол образға кіріп, кәдімгідей. Мен өзім төбем көкке жетті де, сол сценарийді алып шыққанына, мен балдарға қатты риза болдым. Ол айта берсек қызығы көп қой негізі баланың. Бұл мектепке дейінгі ұйымдар қоғамға өте қажет. Себебі осы тардай болып, кіріп таудай болып шығады осы балабақшадан. Олардың үйренерлері көп. Біздің үйретеріміз көп. Сондықтан балалардың бәрі балабақшаға келіп, үйреніп, мектепке барғанда өте жақсы деңгейде барғанын жақсы көреміз. Сондықтан бұл мектепке дейінгі ұйымдар қоғамға өте қажет деген ойдамын мен. Бұл балабақшада менің 25 балам бар. Енді бәрі де менің балдарым ғой. Мана басында айтып кеткендей балдарымызды кілтеп кетіп осы балабақшаға асығамыз ғой. Біздің күніміздің көбі осы балабақшада өтеді. Таңертеңнен кешке шейін осы балабақшада жүреміз. Әйтеуір үйге жатарға, қонарға барамыз. Сондықтан бұл балдар да маған өте ыстық. Менің екінші отбасым деп айтсам да болады. Балдарымды бәрін өзімнің балдарымнан артық көрмесем, кем көрмеймін. Бұл еңбек осы мамандықты таңдаған кезде маған осы балаларды берді. Осы балалармен менің күнім атып, кешім батып, осы балалармен бірге жүрген маған бір төбе. Осы еңбектің арқасында өте жақсы балдарды тәрбиелеп жатырмын деп ойлаймын. Балдарым өте жақсы, ашық, ортаға тез үйренді. Берген тақпақтарды бәрін жаттап, ата-аналарыма да рахмет айтам ең бірінші. Бір сөз айтсам, жерге тастамай, мені қолдап әрқашанда. Бүгін берген тақпақты ертең жаттатып жіберіп жатады. Сондай жақсы нәтижеге жетіп атқан осы еңбегінің арқасы деп ойлаймын. Ата-анамен бірлесіп жасаған еңбегінің арқасы деп ойлаймын. Бала кеткен кезде бір түрлі болып қаласың да, өзің балаң бір жаққа кетіп қалғандай болып. Енді бұл балдарға мен өзім балама не тілеймін, соны тілеймін ғой. Болашақтар жарқын болсын деймін. Өмірлері әрқашанда алдары, жолдары ашық болсын деймін. Биік белестерден көрінсін деймін. Енді шәкіртсіз ұстаз пұл дейді ғой. Мен тәрбиелеген шәкірттерім ешқандай жаңағы қиындықтардан қорықпай, тек алға деп осы біздің Ақкөгершін балабақшасының атын шығарып, соның ішінде тәрбиешісі осындай апай болды деген менің атымды шығарса, мен соған ризамын. Балдарыма тек әрқашанда ақ жол тілеймін. Гүлзада Қуаныш қызы үшін бүлдіршіндердің балабақшадан қажетті білімін алып, жарқын естеліктерімен жанына жақын дос тауып, дінаман отбасына оралғаны басты мақсат. Еселі еңбегінің арқасында ата-ана мен балапандардың сүйікті ұстазына айналды. Гүлзада Қуаныш қызы өзінің ұйымдастырушылық және іскерлік қабілеттерімен көзге түскен тәрбиеші болып табылады. 2022 жылдан бері осы бөбекжай бақшамызда қызмет атқарып отыр. Және де балаларға өзінің тақпақтарын, сонымен қатар әртүрлі ертеңгіліктерде баланың тілін дамытуға өзінің орасан зор үлестерін қосып отыр. Гүлзада Қуаныш қызы сонымен қатар бұл әріптесіміз өзінің сондай мінезі ашық және де балалармен тез тіл табыса біледі. Сонымен қатар ата-аналармен де бірқатар жұмыстары бар және ішкі айлық жоспарларға қатысты әртүрлі сондай іс-шараларға өзінің белсенді қатыстыра отырады. Және де әріптесімізге сәттілік тілегім келіп отыр.